14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Назарларыңызда емен жарқын бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Халықаралық құқық қорғау орталығы қоғамдық бірлестігінің президенті, Қазақстан медиаторлар қауымдастығының бас директоры белгілі заңгер Жанділда Жақып Мырза. Жәке, арнамызға қош келдіңіз. Ойшыл абай, баламды медресеге білдеп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім деген еді. Заңгерлік өз қалауыңыз ба, әлде бұған ата-анаңыздың басқа да үлкендердің қандай да бір ықпалы болды ма? Негізі заңгерлік кәсіпті оны мен мектепте жүргенде көп ойламайтын, мектепте басқарман болатын. Ол заңгерлік сол өзімнің өмірлік жолымда өсе келе пайда болған арман болды да, алайда кішкентай кезімде көбірек аспанға қарап, ұшқыштарға қарап, сол ұшқыш болсам ба деп армандайтын едім. Сол арманымды орындау мақсатында көптеген нелер өмірдің асуларынан өттім. Сол бір асуларда жүрген кезде осы заңгер болуым керек ау деп шешім қабылдадым негізі. Алайда біздің отбасымызда заңгерлер болмаған. Қазір соңғы кезде ол көп жақсы айтылып келе жатыр көп жерде. Негізі баланың кәсіп алуына өзінің жаңа айтпақшы ортасында бір көп жағдайда себептер болады екен. Әкесі не анасы сол кәсіп болып тұрып елге алдындағы үлгірсетіп жатқан ағалары сол кәсіпті алып жүрген, сол кезде ғана сол кәсіпке адам бейімделеді екен көбіне. Оны мен көріп жүрмін қазір. Алайда заңгерлік кәсіпті бірінші мен жаңағы ұшқыш боламын деп, сосын жаңағы әрі қарай армиядан кейін погон кием деп, әрі қарай осы қызметте қалсам ба деп сөйтіп құқық қорғау органына өтініш берген кезде сол кезде маған айтты, бұл жерде тікелей заңгер болған дұрыс ау деп, сосын барып үшінші білім заңгерлік болды. Біз мектеп бітірген жылдары жалпы заң саласының, құқықтану саласының саласына деген ұмтылыс ерекше болды жастардың арасында. Мысалы, сол кезде мынау КазГУ-дың заң факультетіне атақ беделі ерекше аспандап тұрған еді. Оған енді оқуға түсу, оның студенті атану бір жарты дүниені иемденгенмен бірдей еді. Әлде бұл қазақтың менің балам сот болады деп өсірген бір тәрбиесінің жемісі ме? Бұның себептерінің бірі енді мен нақты бір жоғарғы себебін айта алмаймын, менің ойымша, мен қателесуім де мүмкін. Менің ойымша, жаңа өзіңіз айтпақшы, билікте болсам екен, біреудің тағдырын шешсем екен, тағы біреуге көмек берсем екен деген енді сондай оймен бір іске түскенде, дауға түскенде сөйтіп адам өзін өзі сөйтіп сондай сезіммен баратын шығады. Себебі, иә, сөзіңіз орынды. Негізі өте жоғары не болды жаңағы конкурс дейді ғой. Өте жоғары конкурс болды КазГУ-дың жаңағы заңгерлік факультетінде. Сол себептердің бірі, көп себептердің бірі де сол, мен жаңағы Ресей еліне барып, Саратов қаласына барып, сол жерде институт бар екенін біліп, заңгерлік институт, арнайы институт тек қана Саратовта бар, және Свердловск қаласында бар. Соның ортасында Саратов таңдадым да, Саратовқа барып, ол жерде конкурс ойда екен. Алайда өзім негізгі білімім қазақша болды ғой. Сондықтан ол жерде барлығын орысша тапсыру керек. Емтиханның бәрі орысша, шығарма жазу керек, диктант жазу керек, тағы. Сосын жаңа тарихтан не білу керек, емтихан тапсыру керек. Бірінші емтиханнан құлағаннан кейін мен ойладым, бұған дайын емеспін ау деп. Себебі бәрі орысша да, менің негізгі білімім қазақша. Сондықтан тағы бір жыл дайындалып барып түстім. Алайда бірінші ол заңгерлік неге түскен жоқпын, сол жердегі тарих факультетіне, Саратовтың Чернышевский атындағы университетінің тарих факультетіне түстім. Яке, қалай ойлайсыз, сол заңгер болуды армандаған, сол заң саласына ұмытылған сол кездегі жастар оның ар жағында жатқан бір зілбаттан жауапкершілікті білді деп ойлайсыз ба? Білмеуі де мүмкін, себебі көп жағдайлар көрсетіп отыр. Заңгерлік кәсіпті таңдағандардың өздері жоғарғы оқу бітірген кезден кейін, диплом алғаннан кейін заңгерлікке баруға көбі бас тартады. Оны оқу барысында көріп білгендіктен, бірақ ол заңгерлік ілімі көп жағдайда адамға
пайдасын тигизет. Кез келген тулгага. Себеби баарлык карым-катынас заң менен реттелет. Баарлык карым-катынас. Көшөдө туруп таксиге кол көтөрүп таксист токтоттук. Сонун келисим шартка отурабыз. Таксист биздин айткан жерибизге чейин сол неге сол келисим шарттын тарабы боло тура айткан жерге чейин сол биздин келишкен багабызга жеткизүүгө тийисти. Биздин миндетибиз машинанын салонуна кирдик, ал таксисттин территориясы, сол шопурдун территориясы. Сол жерде шемишки жакпоо, темеки тартпоо, балага сөз айтпоо, сонун баары биздин миндетибиз. Тек гана колду көтөрүп таксистке таксидин ичине, машинанын ичине, көлүктүн ичине киргенден баштап сол эки тулганын арасында карым-катынас пайда болот. Ал да биздин заңгердин тилинен айтканда кээ карым-катынастарды заң келисим шарт менен реттөөгө тагы да сонун ауызша келисим шарт деген бар. Отбасын курганда бул ауызша келисим шарт. Бир-бирине деген жанагы нени бир-биринин укугун бузбоо тагы. Негизи мен көп жерде өзүм айтып жүрүм. Бала дүйнөгө шыр этип дүйнөгө келгенден баштап бала менен мамлекеттин арасында келисим шарт бар. Немесе башка бир чет элдик тулга Казакстандын чекарасынан өттү, аны менен ошо Казакстан мамлекетинин арасында келисим шарт бар. Ошо жерде жанагы наресте болсун, жанагы чет элдик азамат болсун, сол келисим шарттын тарапы болгондуктан ошо мамлекетте белгиленген дәстүрдө, белгиленген заң менен белгиленген адет курупту сону устоого миндетти жанагы чет элдик азамат, наресте азамат. А келисимдин экинчи жагы мамлекет. Мамлекет өз жагынан нарестеге дүйнөгө шыр этип түшкөн. Оган медициналык көмөк, оган жүрүп турууга, нетүүгө жанагы мектепке мектепте илим алууга, тегин илим алууга мамлекет өз келисим шарттын тарапы ретинде өз жагынан сонун баарын караштырып койгон. А баланын миндети ошо мамлекетте бекитилген заңнамаларды толугу менен сактоо. Бузган жагдайда келисим шарттын экинчи тарап мамлекет ал тулганы жазалайт. Бул сала, ягъни укуктануу саласы, заңгерлик, ал заңгерликтин өзүнүн бир ийикке салар салмагы, өзүнө жүктөлөр жоопкерчилиги бар. Ягъни бунун экинин бири тәуекелете бермейт. Мисалы энди казыркы жаштарды алып карайык. Казыркы жаштар жалаксы кумакты бир жакшы жумуш издейт. Аны таппаган соң колун бир силтеп саудага кетет, немесе башка да бир салаларды жагалайт. Сиздин өзүңүз эң алгачкы эмгек жолуңуз калай башталды? Неден баштадыңыз? Эң алгачкы эмгек жолум сол Саратовда, Саратов каласында жанагы окууга түшөм деп бардым го. Түшөлмөй калдым, сосын сол жерде теплоэлектроцентраль дейт, электроорталык, жылуу электроорталыгы. Сол жерге кызметке кирдим. Кызметке кирдим. Тек карапайым слесарь болуп кызметке кирдим. Бирок оюмдун баары, эмнин баары жанагы окууга түшүү, экинчи окууга түшүү жанагы нелик тарих факультетине тагы. Сол жумушумду иштеп жүрүп, сол окууга дайындалып жүрдүм. Окууга түшкөндөн кийин келер жылы тергөө абактысына арызын берип койгом. Сол тергөө абактысында Саратов каласынын ички иштер башкармасынын тергөө абактысына сол кызметке алындым бир жылдан кийин. Бирок ол жерде де шарт болду. Бир жыл карапайым жумуш иштөө керек. Ал Совет өкмөтүнүн кезиндеги шарт го негизи, кеңес өкмөтү кезиндеги. Бир жыл карапайым жумуш иштегенден кийин гана укук коргоо органдарына кабылданатын болду. Кыскасы энди бул кандай жумушта да эң алдымен төзүмдүүлүк керек, сабыр керек дейсиз го. Яны ал бирден жакшы кызметке бирден кол жеткизүү әрине ол бірден бола бермейді. Келесі сұрағымыз 90-шы жылдардың басында еліміз тәуелсіздік алды ғой. Сол кезде мынау білікті заңгерлердің қажеттілігі қатты сезілді. Жас мемлекеттің құқықтық нормаларын реттеуге сол кезде мынау Салық Зиманов, Сұлтан Сартаев, Нағашыбай Шайкенов, Ғайрат Сафарғалиев, Зайлағы Кенжалиев сияқты ағаларымыздың еңбегі ерекше болды енді. Сол кезде сіз қайда едіңіз 90-шы жылдардың басында? Негізі сол 94-ші жылы мен осы елге қайтып оралдым. Сол 80-ші жылдың ортасынан 90-шы жылдың ортасына шейін Ресей мемлекетінде тұрдым. Сосын осы неге еліміз тәуелсіздік алған кезде ішкі істер басқармасына сарапшы ретінде мені сондай қызметке қабылдап, сол енді сол кезден бастап жаңа тергеу саласына жаңа айтпақшы жақындай бастадым. Тарихқа көз жүгіртсек, мемлекеттік басқару ісінде
көнеден қалыптасқан жаң жүйесі бар екенін көреміз. Айтамыз ғой, жаң Қасым ханның қасқа жолы дейміз, Есім ханның ескі жолы дейміз. Кешегі мына одан кейінгі Әз Тәукенің жеті жарғысының өзі бір төбе мысалы. Жеті жарғы енді сол жаңағы кешегі одан кейінгі өзіне дейінгі келе жатқан құқықтық нормаларды бір жүйеге келтірген толықтырылған нұсқасы деп айтады зерттеушілер. Жалпы қазақ даласындағы осы жаңағы айтып отырған мынау заң жүйесі жөнінде қандай дерек келтіресіз? Негізі еліміздің тарихында ол нақты тарихтан нақты білеміз, естіп жады немде тарихта да ол жаңа айтпақшы шегеленген, бекітілген жеті жарғымен өмір сүрген еліміздің ата-бабаларымыздың өмірінде осы кең байтақ Қазақстанымызда. Соның қазіргі моделі, қазіргі бір түрі осы бітімгершілік рәсімі. Бітімгершілік заңын қабылдамас бұрын біраз талқылаулар болды. Ол заң бізге керек па, керек емес па деген кезде елбасымыз тағы заң шығарушы орган парламент ондай сұраққа бір ауыз сөзбен жауап берді. Елімізде соңғы бір-екі ғасыр бұрын көз шолсақ, екі-үш ғасыр бұрын арырек елімізде түрме абақты деген болмаған. Сол жаңағы баба неміздің жолына сай ақсақалдар, қазылар, билер кез келген дау болған жағдайда өздерінің көмегін тегізіп, сол дауды ұшықтырмай, дер кезінде араласып, дер кезінде неге кінәліға жазасын тағайындап, кінәлі емес, не жаққа несін бергісін бергізіп дегендей сөйтіп шешіп отырған. Соның қазіргі сипаттамасы, қазіргі түрі жаңа медиация дейміз. Сол медиация барысында да медиаторлар кез келген дауды сотқа жеткізбей, сотқа жетсе де соттың шешіміне жеткізбей өз көмектерін тегізіп, дауласушылар өзара келісіп, дауларына нүкте қойып, қарым-қатынасын сақтап жатыр. Енді мынау осы медиация туралы заң қай жылы қабылданды елімізде мысалы. Енді бұл ұғым, медиация деген ұғымның өзі бір халықтың көпшілігіне әлі беймәлім. Медиация рәсімінде рәсімі толығымен құпия, басынан аяғына дейін. Сосын медиацияда болған айтылған сөздерді, болған жағдайларды медиацияға қатысқан тұлғалар, сосын медиатор ешкімге айта алмайды. Ешкімге жеткізуге құқық жоқ. Сондықтан бұл жерде жаңағы жарнама дейміз тағы соның аздығынан бұлар жаңағы көпшіліктің білмей отырғаны әлі күнге дейін. Алайда бұның тағы бір артықшылығы бұл жерде жаңағы біздің ресми сотымыз, тергеуіміз сияқты емес, бұл жерде медиаторды бұрынғы қазы билер сықылды, тараптар таңдайды өздеріне. Әрқайсысы өзіне медиатор таңдай алады. Мына медиатор ұнамаса басқа медиатор таңдайды. Сол сықылды біздің медиаторларымыздың бір тәсілдері бар, көптеген. Солардың бірі осы билердің несінен тәсілдерден алынған тәсілдер, даудан шығу жолдарын біз оларға айта аламыз. Осылай шешкен аналар деп. Ана жерде былай шешкен деп. Сосын дауласушылар ойынады, қай жол оларға ыңғайлы. Ана жақта былай шешіпті, мына жақта былай шешіпті. Потому что біз медиатор бола тұра, біз айта алмаймыз. Сен бүйт, сен бүйт деп айта алмаймыз. Былай істесең дұрыс болады деп тағы айта алмаймыз. Біз бейтарап үшінші тұлғамыз. Кеңес бере алмаймыз. Заңгер емеспіз медиатор болып отырған кезде. Сондықтан басқа бір даудан шыққан жолдардың, қалай шыққан жолдарына сілтемелер жасаймыз, а дауласушылар өздері тауып алады, қай жол ыңғайлы. Сонда медиатор болу үшін заңгер болу шарт емес па? Медиатор болу үшін бүгінгі заңгер болу шарт емес. Медиатор болу үшін 25 жасқа толған тұлға болу керек. Жоғарғы білімі болу керек міндетті түрде. Кез келген жоғарғы білім. Сосын арнайы дайындықтан өтеді. Сол дайындық барысында дауласушылармен қалай басқару, дауласушыларды. Олармен қалай сөйлесу, қалай отыру, қалай тұру тәсілдеріне бәрін үйретіледі. Енді жаңағы көне тарихқа тағы да бір көз жүгіртетін болсақ, жалпы қазақтың даласында заңгерлер аз болмаған ғой енді. Бұл енді бүгін ғана бір кешеде қалыптасқан бір жүйе бар. Кешегі мысалы алаш қайраткерлерінің арасында да мысалы Дос Мұхамедов, Мұстафа Шоқай, тағы да кім мынау Жақып Ақбаев, Ахмет Бірімжанов сияқты заңгерлер, керемет заңгерлер болған енді. Енді 90-шы жылдарға келген кезде, 90-шы жылдар басталып еліміз өзінің азаттығын, тәуелсіздігін алған кезде сізде бір сондай бір ой болды ма? Осы мына жиған алған білімімді, жиған тәжірибемді аз да болса осы елімнің
мүддесіне жұмсайын, халқыма қызмет етейін деген? Әрине болды. Қазіргі күні біз осы қауымдастықтың атынан екі бірдей кітапша шығардық. Медиация бабалар жолы деген. Сосын Самұрық-Қазына форматынан тапсырма беріліп, сол тапсырма бойынша медиация негіздеріне кіріспе деген тағы бір жинақтама шығардық. Сол жинақты шығарған кезде кез келген медиацияға байланысты жинақтың басында бабаларымыз туралы көп деген нелер келтіріледі. Жағдайлар, олар дауға қалай араласқанда қалай реттеген тағы-тағы. Содан кейін барып осы медиацияға келеміз. Себебі бұл медиация толығымен демек қойын, енді бір 90% демек қойын. Осы көп деген көп несі, көп ұстанымы медиацияның бабалар жолына алып келеді бізді. Сол жақтан келе жатқан. Сондықтан да бұл заңды біздің Қазақстанда судай сіңіп кетеді деген неміз бар. Себебі біздің еліміз соған дайын. Біздер соттауға емес, сотталуға емес, әрі қарай қудалануға емес, келісуге жаралған еліміз. Сөйлескенде, шай ішінде келісіп, тағы-тағы-тағы, сондай нені жақсы көреміз. Алайда ғалымдардың бір дәлелдегені бар. Германия елінде эксперимент жүргізілген. Бір мектептің оқушыларын, жоғарғы сыныптың оқушыларын дауды басқару тәсілдеріне 3 жыл бойы үйреткен. Дауды басқару. Енді нелердің ішіне, сабақтардың ішіне кіргізген. Сол сабақта дауды басқару, сосын дау пайда болғанда қалай өзін өзі ұстау тәсілдеріне үйреткен. Сосын ол жаңа мектеп оқушылары бұл эксперимент түрінде оқуды бітіріп 10 жылдан кейін сол жаңағы бөлек штатты қайттан тексеріп қараса, қаншалықты 10 жыл бұрын сотқа тергеуге шағымдану болды, қазір сотқа тергеуге шағымдану 37%-ға түсіп кеткен. Төмендеген, азайған. Азайған. Себебі ол бала мектеп несінен, партасынан өзіне бойына жаңағы ілімді енгізді. Дау пайда болған кезде, біреуге ашыланып тұрған кезде не істеу керек? Жүзге шейін санау керек. Біреу айтқан келіп не істеу керек? Етеңе қалдыра салу керек. Тағы-тағы-тағы. Или біреу көмек сұрап келсе не істеу керек? Сондай тәсілге үйренген тұлға болашақ неге үлкен өмірге кірген кезде уже ересек болып отбасын құрып дегендей тағы-тағы. Сол тәсілдерді өмір бақи қолданып жүреді. Яғни асыл дінімізде де бар ғой, ашуды ақылға жеңдіру, ашуды сабырға жеңдіру. Халқымызда айтады, ашу дұшпан, ақыл дос деп мысалы. Тағы бір не бар, жағдай бар. Асыл дінімізде адақты пайғамбарымыз, оған Алла негелім сәлемі болсын, айтады ғой, бір мұсылман, не бір мұсылманмен үш күннен артық араз болмау керек. Оған дінімізде тыйым бар мысалы. Осының өзі бізге бір тежеуші фактор ретінде осы жағдайға бір үлкен бір себеп болады деп ойлаймын. Жалпы енді қазір еліміз өзінің бір әлемдік өркениет көшінде зайырлы құқықтық мемлекет құру жолында дамып өркендеп келеді ғой енді. Осы жолда мына халқымыздың жалпы қалың бұқараның, көпшілік бұқараның құқықтық сауаттылығын көтеру жолында қандай жұмыстар жасалынып жатыр? Негізі осы медиацияны енгізудің де себебінің бірінде осы тұр. Халықаралық адам құқығының стандартына көз салсақ, ол жерде адамда дау пайда болған кезде тек қана сот, тек қана тергеу емес, балама басқа жол болу керек. Сол кезде ғана адамның құқығы толығымен сақталынады деп есептелінеді. Осы балама жол ретінде медиация рәсімі кіргізіліп отыр. Медиация заңына елбасы 11 жылы қаңтар айында қол қойып, тамызда күшіне еніп. Енді бүгінгі күнге дейін біздің, тек қана біздің ұйым осы медиация саласында 15-тен артық аумақтық 4 бірдей мемлекет бойынша іс-шаралар жобаларға қатыстық. Ол жобаларға тапсырма беруші мемлекет, жоғарғы сот, Қазақстандағы Біріккен Ұлттар дамыту бағдарламасы, тағы-тағы-тағы, облыстық әкімдіктер. Осы медиация саласына көп деген қаражат бөлініп, назар бөлініп отыр. Себебі осы медиацияның арқасында біз қазірде болмасын, еліміздегі даулардың санын азайтып дегендей, елімізде жаңағы сотталғандардың санын азайтып, сондай жетеміз, жетіп келеді жатырмыз. Сосын жаңағы соңғы кезде тағы бір үлкен жоба бас прокуратура, Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы тарапынан солар бастамашы болып үлкен бір жобаны іске қосты. Ол жоба
бүгінгі күні жұмыс істеп жатыр. Осы үстіміздегі жылдың 17-ші шілдесінде ресми ашуында біз болдық, оның алдында жұмыс тобында болдым. Ол жерде біздің мынау не дейді ғой, халыққа қызмет көрсету орталықтары. Сол сықылды қызмет етеді. Кез келген тұлға өзінің сұрағы бар. Кез келген сұрақ. Ол не қылмыстық іске байланысты болсын, азаматтық іске байланысты болсын, басқа көршімен не болсын, дауы. Кез келген тұлға сол орталыққа жүгініп, орталыққа кірген кезде оны консультант дейді ғой, жаңа кеңес беруші қабылда болады. Содан кейін кеңес беруші электрондық нөмір алып, бірінші прокурордың алдына келеді. Прокурор оны тыңдап, сосын сол жерде ол тұлғаға қандай қызмет көмек керек. Қорғаушының көмегі керек па? Нотариустың көмегі керек па? Медиатордың көмегі керек па? Психологтың көмегі керек па? Және болмаса жаңағы ол кісі сотталып, енді ғана түрмеден шығып келіп, жұмыс керек па? Сол аталған жаңағы қызметтердің мамандарының бәрі сол ғимараттың ішінде орналасқан. Әрқайсысының өздерінің жеке бөлмелері бар. Адвокаттың қорғаушының бөлмесі бар, нотариустың бөлмесі бар, медиатордың бөлмесі бар, психологтың бөлмесі бар. Сол қызметке, сол қызмет көрсетушілерге прокурор неткен тұлғаны, жүгінген тұлғаны жібереді соларға. Сол тағы бір айтып кететін нәрсе, сол ғимараттың ішінде бәрі қамтамасыз етілген. Қызмет, бір сұрақ қоямын, қызмет ақылы ма бұл жерде? Бұл жерде қызмет тегін деп қарастырылып отыр. Тегін. Негізі бұны басында талқылаған форматының өзінде, басында бас прокуратура осы жобаны іске қосар кезде, біз жұмыс тобында болдық, іске қосар кезінде, қосардың алдында әлемде зерттеу жүргізіп, анықтаған екен. Ешқандай мемлекетте бұндай модель жоқ. Қазақстан еліміз көрмейсіз бе? Тағы да біздің халқымызға, қоғамға, азаматтарымызға, азаматшаларымызға мемлекет тағы да өзінің көмегін көрсету форматын ойлап тапты. Бұл формат неге іске қосылды? Себебі былай жалпы қараған кезде адам өзінің басына түскен бір шаруасы болса, ол көп уақыт ізденіп жүреді екен, көп уақыт хат жазып, ананы күтіп, мынаны күтіп жүреді екен. Ал бұл жерде барлық мамандар бір жерде жиналған, кез келген ненің қызметтің түрі тұлғаға көрсетіледі. Ешқайда бару керек емес, шағым жазып, арыз жазып, 10 күн деп күтіп, 15 күн деп күтіп керек емес. Сол жерде мәселесін прокурор тыңдап алады да, тиесілі маманға жібереді. Егер керек болса, өзі араласады прокурор. Егер бір қылмыстық іс болып, ол іс әрі қарай созылып кетіп атса, ол кісі тұлға жәбірленуші, айыпталушы, алайда созылып кетіп жатқан жағдайда, ол жерде прокурор сол іс бойынша сол мезетте шара қолдана бастайды. Жүрдегі енді көмек кеңес тұрғысында ғана ма, әлде бір құзыреттік бір нелер бола ма, оның бір нелері қандай, бір құзыреттері қандай кәдімгі, яғни пәрмені қандай? Орталықта 850 квадратный метр бөлінді Астанада, сондай орталықтар барлық Қазақстанның барлық облыстарында ашылады, сосын Түркістан қаласында деп отыр, тағы да Байқоңыр қаласында ашылады деп күтіп отырмыз. Сол облыстарда ашылғанда олардың жаңағы қызметтерден бөлек үлкен бір конференциал дейді ғой. Бір үлкен конференциал арнайы ішінде қарастырылған. Астанада ол іске қосылды. Ол конференциал бірден сол немен бірге. Ол конференциалдың қызметі былай. Егер елімізде талқыланып жатылған, қарастырылып жатырған, депутаттардың портфелінде жатқан бір заңнамалар болса, сол заңнамалар туралы сол конференциалда кез келген тұлға кіріп, сол заңнамалар қабылданып жатқан заңнамалар туралы мәлімет ала алады. Өзінің ойын айта алады. Одан бөлек сол ғимараттың ішінде бейнекамера орналасқан, бейнекамера арқылы өзінің ұсынысын үкіметке тікелей жібере алады. Кез келген тұлға. Көрмейсіз бе? Тек қана жаңа сайт бақшы, тек қана қызмет емес. Жаңағы заңнамаларды талқылау, өзінің бейне сюжет арқылы өзінің ойын жіберу. Бәрекелді, бұл енді бітімгершілік деген біздің менің түсінгенім қазір енді еліміздің ішіндегі мынау ынтымақ, бірлікті сақтаудың бір өзіндік бір ерекше бір жолы ғой. Мысалы енді жастардың бойында отансүйгіштік, патриоттық сезімдерді әркім әртүрлі түсінеді мысалы. Сіздің пікіріңіз қандай мысалы? Енді адам әртүрлі болады. Оның бәрі отбасынан басталады ғой негізі. Негізі отанымызды, елімізді
қаншалықты жақсы көрсек, соншалықты осы жерде болған шаруаларымызды осы жерде шешіп аламыз. Еліміздің дамып өркендеуіне үлес қосудың тағы бір жолы мамандар айтады, сарапшылар айтады ғой, бұл әркімнің өз жұмысын жақсы атқару дейді, нақты атқару дейді. Менің ойымша патриотизмнің тағы бір белгісі ол мынау мемлекеттің заңдарына бағыну, оған мойынсыну және оны ұлжытпай орындау. Алып қосарыңыз бар ма? Ержан, сөзімнің бір несінде айтып кеткенімдей, негізі сол өзімізді осы мемлекетте өзіміздің құқықтық міндетіміздің құқығымыздың бар екенін біле тұра құқықтық мемлекеттің алдында міндетіміз бар екенін сезінсек, жауапкершілігіміз бар екен мемлекеттің алдында. Себебі біз эпидемия айналайын Қазақстанымызда эпидемия жүріп жатырмыз. Еліміз тыныш, тағы. Соның өзі деген үлкен жетістіктік. Соны түсіне отыра, жаңағы келісімшарттың тарапы бола отыра, соны түсініп, мемлекет өз жағынан келісімшартын толығымен орындап жатыр. Мен де соны орындайыншы, іштеңе алажыпты аттамайыншы деп сезім бізде күніге соны сезіп отырсақ, қанекей. Жанділда Мырза, енді мына бүгін арнамызға келіп, өзіңіздің мағыналы келелі әңгімеңізді көрермендерімізге ұсынғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізді сала кетейік. Бүгін бізде қонақта болған Халықаралық құқық қорғау орталығы қоғамдық бірлестігінің президенті, Қазақстан медиаторлар қауымдастығының бас директоры, белгілі заңгер Жанділда Жақыпов. Азат елдің ашық аспанының астында, емен жарқын әңгімеміздің басында амандықпен жүздескенше.